Сәлем, құрметті достар! Менің ютубтағы ең алғашқы жобама қош келдіңіздер. Сіздермен бірге қарапайым жас, мен ол жас. Будильник болмаса, ол тіпті оянбайды. Yeah. Қыздар құсап айнаға қарап боянбайды. Жоқ. Эфирде сөз айтатын болса, мүлдем ойланбайды. Студия. Достар, мен өз видеоблогымда қандай бағытта түсірсем екен деген түрлі ойлар болды. Осы ойларды қорыта келе, мен өз каналымды еркін форматта жүргізуді жөн көрдім. Достар, қазір түскі уақыт, қазір түстеніп жүрек жалғайтын уақыт келді. Енді Қызылорда қаласында ең ірі фастфуд желісі, қазір біз Чикен Бофаға баратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Болмайсың әлемнің сан түрлі бояуына. Іштегі сезімдер боялды ма? Сен мені бүгін бір ойладың ба? Ойладың ба? Ойладың ба? Әлемнің сан түрлі бояуына, іштегі сезімдер боялды ма? Сен мені бүгін бір ойладың ба? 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 Жүрегімде қал, кетпе, алыс кетпе. Сендей жанды бірде өзіме керек. Ойламайсың мені сен неге, жаным? Кетпе, алыс кетпе. Сендей жанды 90 көшесі, нөмірі 101-ші Чикен Бофа асхана желісіндеміз. Менің досым Азамат, танысып қойыңыздар. Мен Азаматпын десең. Азеке той жүргізеді. Мә, мен танымаймын оны, мен қайдан танимын? Не жейміз? Десең, бәрін жейікші, брат. Енді. Чикен бар ма, суши жейік, в общем. Қарын ашып тұр кәдімгі ше. Азеке, Не мына жақта десең, мен менюді көріп жатырмын. Жеп тастайын деп. Бізде бургердің ең арзан бағасы 600 теңгеден басталады екен. Қойшы. Иә, жақсы, иә. Нормально. Жақсы, түрлі түсті бургерлер бар екен. О, сушидің ең қымбаты 1200 теңге, достар. Вау, 1200. 1200 теңгеге сушидің кез келген түрінен Е, 8 үштік ала аласыздар. Нары 900 теңгеге бар екен. 900, 1200, 1300 дейді. Керемет. Сол. 1200 теңгеден сушилер. Иә. Олай болса, Азеке, Ол. Чикен, Чикен берейік, суши жейік. Суши жейік сосын. Тағы не бар? Заказ шақыр. Бере берейік, жігіттер. Достар, біздің тапсырысымыз дайын болам дегенше, сіздерге кішкене ғана ақпарат. Әр аптаның сейсенбі, яғни екінші күндері студенттерге арналған жеңілдік бар екен. Студенттік билетпен келсеңіз, кез келген студентке 10% жеңілдік бар екен. Сосын. Сосын тағы да жеңілдіктер. Егер де сіздің туған күніңіз болса, тоже 10% жеңілдік. Чикен Бофаға тапсырыс берсеңіздер болады. Тапсырыс доставкасымен беріледі. Қаланың кез келген ішіндегі кез келген жеріне 500 теңгеден доставка бар екен. Ақшаны через Каспи Голд немесе карточканың любой түрімен тапсырыс берсеңіздер болады. Және де жаңа жылға байланысты түрлі жеңілдіктер ұйымдастырылады. Келіңіздер, инстаграмда конкурстар өтеді екен. Инстаграмда конкурс. Инстаграмда адресті мына жерге жазамыз. Осы адреске тіркеліп, конкурстарға қатысыңыздар. Менің ойымша, Қызылордадағы ең мықты фастфуд желісі деп ойлаймын. Иә. Бір жағынан андай ғой, мысалы, кейбір жерлерге барасың да, заказ беріп, не істеп жатқан кезде астып, не істеп берген көрініп тұрады да. Бұл жақта енді сәл күтесіз, бірақ свежий, дәл сол кезде пісіріп береді ғой. Ай, патшағарлар, өте көп. Ырза боламын да, ей. Ырза боламын да, ей. Достар, сосын көп қойылатын сұрақ дейді осы, иесі айтып жатыр. Есімі Фараби, бірақ неге Бауфа деп сұрайды. Оның жауабы өте қарапайым. Фарабидің атасының аты Бауыржан екен. Атасының бау дегендегі сөзін Фарабидің өзінің фа деген сөзін қосып, осы фастфуд желінің аты Бауфа деп құрылғаны содан екен. Достар, біздің әні дегенше тапсырысымыз да келді. Суши, чикен және ерекше тағам бауфа ролл. Бұны жейтін боламыз, достар. Өте керемет ашылуы да өз Күшті болып ашылады да. Ашылуының өзі шетел, достар. Достар, мынаның ішіне қарасаңыздар, лавашқа оралған арнайы чикен. Олай болса, достар, бізге ас болсын. Кеттік. Ал, бісміллә. Керемет дәмі. Ты самый сладкий шоколад, и между нами махаббат, но никто не виноват. Я тебя Достар, міне, біз өзіміз тапсырыс берген тамақтарды жедік. Суши небәрі 1200 теңге, бургер 600 теңгеден басталады және де бауфа ролл 700 теңге. Өте арзан, өте дәмді, сапалы. Келіңіздер, шақырамыз. Құрметті достар, біздің бірінші жобамыз мәресіне жетті. Барлықтарыңызға пікір жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар және де төменге біз қаламыздың қай жеріне барғымыз келеді, бізді қай жерден көргілеріңіз келеді, жазыңыздар. Біз сіздердің комментарийлеріңізді күтеміз. Между нами махаббат.